Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары мен Қапшағай қалалық төтенше жағдай басқармасының басшысы пара алды деген күдік келінді. Шенділер Қапшағай қаласындағы ойынхананың бірінде қамқорлық көрсеткен үшін алдын ала сөз байласу арқылы 1000 ақш доллары көлемінде сыйақы алған. Қазіргі таңда жемқорлық дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жалғасуда. Күдіктілерге үй қамақ бұлтартпау шарасы қолданылды. Қылмыстық процессуалдық кодекстің 201-ші бабына сәйкес тергеу мүддесіндегі өзге ақпарат жария етуге жатпайды, дейді өңірдегі сыбайластық жемқорлықпен күрес қызметінің өкілдері.